Жауабын белгілей салайық. 120 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Кез келген біреудің көзін жұмады да таңдай салады. Солай істеп жүр да. Бірақ ол жерде, мысалы, қазір 5 жауаптың өзінде дұрыс жауабына түсу ықтималдығы 5-тен 1, иә. Қалайсыздар? Кешеден бері қашан басталады сабақ деп сұрап жатсыздар. Міне бүгін басталайын деп отыр. Кеше енді сіздердің бір-бірлеріңізбен танысып алу үшін уақыт беріп, чатты ашып қойған болатынмын. Енді қалаулым болып кеткенге сәл қалды. Бірақ ештеңе етпейді. Енді бұдан кейін бос әңгімеге уақыт құртпай, өзімізге пайдалы заттарды алмасып отырамыз деп ойлаймын. Енді мен кеше сұрап жатыр, сен кімсің, не үшін бізге ұбт-дан үйрету керексің деген сияқты. Енді үйтіп сұрап тұрған жоқ, бірақ негізі ойындағысы сол болып тұр ғой. Неге сен үйрету керексің, неге біз сені тыңдауымыз керек дегендей. Енді соған жауап беріп, өзім таныстырып өтейін. Есім Жігер болады. Осы Алматы қаласынан болам. Алматы қаласының АУФМИ дарынды балаларға арналған физика-математика мектепті бітіргем. Және біз 10-11 сыныпта Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің механика-математика факультетінен профессорлардан сабақ алып тұратынбыз. Соңғы 2 жылымызда мектепте де оқыдық, университетте де оқыдық 10-11 класста. Одан кейін ұбт-ны тапсырдық, яғни одан кейін тапсырып, қазір Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің физика-техникалық факультетінің 4-ші курсында оқып жатырмын. Ал енді ұбт-ны қалай тапсырдым, және қандай қызықтар болды, қандай өте қателіктерді көп жіберіп алдым, немесе енді өзімнің қателіктерімді ғана емес, сыныптағы мысалы өте жақсы оқыған оқушылардың өзі ұбт-да қандай қателік жіберіп алды. Соны да осы келесі сабақтарда айтып беретін боламын. Енді бүгін сол ұбт-ға керекті кішігірім тәжірибелеріммен бөлісетін боламын. Мысалға, есепті шығармай жауабын қалай табуға болады, немесе формуланы білмей қалай есептеуге болады деген сияқты сондай тәжірибелермен бөлісетін боламын. Алдағы уақытта WhatsApp-та, яғни осы группада сабақтар салынады, осы 3 күннің сабағы салынады. Одан кейін кітапшалар талдап салып отыратын боламыз. Яғни видео ретінде және сурет ретінде. Сурет ретінде деген, яғни кітапша жіберіледі, кітапшаның үстінде шығару жолымен бірге жіберіп отырамыз. Және түсінбей қалатын қиын есептер болса, оны видео нұсқа ретінде жібереміз. Яғни мынау графический планшет деп аталады. Енді осы графический планшет, яғни кітапша сканерленіп компьютердің ішіне салынады. Біз мына жерде жазып отырсақ, экранда жазылып шығарылып жатады. Солай видеоролик ретінде салып отырамыз. Видеода түсіндіріп, кітапшаларды талдап, группаға салып отырамыз. Бұның барлығына енді ешқандай ақша төлеу керек жоқ. Біз барынша енді өзімде кезінде ұбт тапсырдым, осындай бір жан-жақтан тәжірибе алмасатын бір орта болса екен деген, бірақ ол кезде енді ондай болмады, немесе мен таба алмаған шығармын. Енді сол өзім кезінде ойлаған затымды қазір жасап отырмын. Қазір бір-бірлерімен тәжірибе алмаса аласыңдар, кітапшалармен алмаса аласыңдар, яғни бір белгілі бір кітапшалармен шектеліп қалмайсыңдар қысқасы. Және оның үстіне мен сабақтар салып отыратын боламын. Әрине менің ақылы курстарым да бар. Ол курстың теория сабақтарын өзім жүргізем. Ал кітапша талдау жағын, яғни өзіміздің мықты ағайымыз бар. Сол физика-математика дарын мектебінің физика пәнінің мұғалімі бар. Ол кісінің енді есеп шығару жылдамдығы сұмдық. Енді ол кісіге кітапша берсек болды шығарып тастай береді ғой. Сол кісі кітапша талдаудан үйретеді. Яғни ол кісі мен сияқты мыжып түсіндірмейді. Яғни мен Шаталовты оқып, яғни Шаталов методикасын оқып, Ричард Фейнман деген Нобель сыйлығын алған физик бар. Соның еңбектерін оқып, мен барынша оқушыларға теорияларды, қандай қиын теория болса да, оны оңай қылып түсіндіруге тырысамын. Көбісінің айтуы бойынша мен мыжып 5 жасар балаға түсіндірген сияқты түсіндірем. Яғни кванттық физика болсын, мен 5 жасар балаға түсіндіріп тастай аламын. Мен солай мыжатын адаммын. Ал ана кісі, яғни жаңағы мұғаліміміз, Бекжан деген ағайларым, олар формуламен, яғни қалай қысқа жолдармен шығара салуға болады, қалай тез шығара салуға болады, яғни сол сабақтан береді. Яғни менің ақылы курстарымда мысалы курсқа қатысқан балалар болса, оларға менің теориямда жіберіледі, және кітапшалар талдауды да жібереді. Кітапшалар талдағанда да біз 20-30 сұрақты талдай бермейміз. Бүткіл кітапшалардың ішінен, мысалы, осы жылы 2019 жылғы кітапшаларды талдап жатырмыз. 2019 жылдағы бүткіл кітапшаларды аламыз да, кинематика тақырыбына қатысты ішінен есептерді теріп аламыз. Яғни бір 10-15 есепті теріп ала саламыз да, бір тақырыпқа арнап кітапша талдаймыз. Одан кейін динамика болады, динамикаға қатысты есептерді жинап әкеліп талдаймыз. Яғни бір тақырыптан бір тақырыпқа секіріп жүрмейміз.
кітапша талдағанда да ақылы көрсті солай рет-ретімен тақырып-тақырыппен талданатын болады. Бірақ бұл жер енді тегін екен деп біз сабақтарымызды салмай қоймаймыз. Яғни жаңа ағайлардың сурет ретінде шығарған есептері де, видео ретінде салынған есептері де барлығы осы жерге де салынып отырады. Бірақ енді санаулы мөлшерде ғана. Ал енді танысып болдық деп ойлаймын. Енді басқа да ақпараттарымызды YouTube каналымыздан, Instagramнан болмаса сайттан толығырақ танысып ала аласыздар. Ал енді әңгімені айтып болдық. Енді лайфхактарға көшейік. Енді біріншісі біз ең төменнен бастайық. Яғни ештеңе білмеген кезде, яғни вообще ноль біліммен қалай амалдап әйтеуір бал жинауға болады дейік. Яғни ешқандай білім жоқ деп салайық. Олар не істейді? Қазірше олардың барлығы апам тоқаш пісірді, немесе алма кетті домалап, болмаса кез келген біреудің көзін жұмады да таңдай салады. Яғни солай істеп жүр да. Бірақ ол жерде мысалы қазір 5 жауаптың өзінде дұрыс жауабына түсу ықтималдығы 5-тен 1, яғни 20% болады. 20% яғни дұрыс жауапқа түсіп қалуы мүмкін. Ал соны Уильям деген ғалым енді ештеңені білмей-ақ 52%-ға жеткізген. Яғни дұрыс жауабын тауып алу ықтималдығы. Оны сұрақ болса, бесеуіне ештеңе білмей-ақ дұрыс жауап беруге болады деген сияқты. Ол не істеген? Ол психология зерттеген. Яғни тест құрастырған адамдардың психологиясын зерттеген. Сөйтсе, тест құрастыратын адамдардың барлығы дұрыс жауаптарды қойған кезде А, Б, С, Д, Е деп. Ол бірінші сұрақтың жауабы А болса, екінші сұрақтікі 52% ықтималдықпен Б нұсқасы болады екен. Үшіншісінікі С болады екен. Рет-ретімен жауаптарды да солай рет-ретімен қойып отырады екен. Ол енді әрқашан үйте бермейді. Өйткені есептер жазылып шығарылады, одан кейін тағы оны компьютерлік бағдарламамен араластырып тастайды. Бірақ тәжірибе жасап көрген кезде Уильям 52% көрсеткен. Құр ештеңе білмей жауап бере беретін болса, онда 20% ықтималдықпен. 5 есептің біреуіне ғана дұрыс жауап береді. Ал егер Уильямның мына тәсілін қолданатын болса, онда 10 есептің 5-еуіне дұрыс жауап береді. Бір есепті шығардың, бір есепті біліп тұрсың, үшінші есептің жауабы А екенін нақты біліп тұрсаңыз, бірақ төртінші есептің жауабын білмей тұрсаңыз, онда төртінші есептің жауабы 52% ықтималдықпен Б жауабы болады. А, Б, С, Д деп тест құрастырған адамдар солай орналастыруға тырысады екен. Оларға да белгілі бір заңдылықпен дұрыс жауаптарды қойып кете берген ыңғайлы екен. Олар қайта-қайта қайсысын қоям деп ойланып отырмайды екен. Сондай бір нұсқа бар. Және енді екінші бір тәсіл. Біздікі енді физика болғандықтан бізде кішкене миға кіретін жауаптар болады. Мысалы, бір кинематикаға есеп берілсін, велосипедші 100 км жерді бірдеңе амалдармен қанша уақытта өтті деп сұрақ қойса, енді жауаптарында мысалы 1 сағатта өтті, 2 сағатта өтті деген сияқты жауаптар бар. Енді велосипедші 100 км жерді 1 сағатта өтіп кетуі мүмкін емес қой. Жауаптарының шындыққа жанасуына да қарауымызға болады да бұл жерде. Соны қолдануға болады. Ал енді нақты кітапша талдауға көшейік. Мен мына жерде талдап көрсетіп отырам. Енді сіздерге мен емес, экран көрсетілетін болады. Енді формуланы білмей-ақ қалай есептеуге болатындығын қарастырайық. Ал енді экранға кеттік. Ал бірінші есепті қарап бастайық. Баллонда 20 моль газ бар дейді. Соның молекулалар санын табуымыз керек екен. Авогадро тұрақтысы 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі мольдің -1 дәрежесі дейді. Өлшем бірлігі мольдің -1 дәрежесі екен. Ал зат мөлшерінің өлшем бірлігі моль болып тұр. Енді бізге осы екеуін пайдаланып, бізге молекулалардың санын табу керек екен. Молекулалардың саны енді ешқандай өлшем бірлікпен өлшенбейді. Біз осы екеуін пайдаланып, екеуіне бір амал қолданған кезде мольдің -1 дәрежесімен моль қысқарып кету керек екен. Енді мольдің -1 дәрежесіне бөлетін болсақ, онда мольдің квадраты шығып кетеді. Ал бізге сонда мольді көбейтсек, мольдің -1 дәрежесі деген ол 1 бөлінген моль, көбейтсек қана қысқарып кетеді екен. Сонда біз молекулалар санын табу үшін зат мөлшерін көбейтуіміз керек екен Авогадро тұрақтысына. Көбейте салатын болсақ, ню деген 20-ға тең, көбейтеміз 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. 6, 20, 120 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі дейді. Жауабын белгілей салайық, 120 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Енді тағы бір жауаптар бар мекен қарайық. 12 көбейтілген 24, яғни 120-ның 0-ін үстіне беріп жіберген екен. G нұсқасы дұрыс жауап болады екен. Ал енді келесі есепті қарайық. Газ молекулаларының санының формуласы дейді. Біз жаңа ғана қарастырдық, яғни есепті өлшем бірлігіне қарап шығарып, яғни формуланы анықтап алдық. Моль көбейту 1 бөлінген моль деп жүріп тауып алдық формуланы. Дәл сол n
мю көбейтілген n авогадраны мына жерде бізде сұрап тұр екен. Есептерде кездеседі. Мынау да дәл сол бір кітапшаның ішінен алынған есептер. Осындай да кездейсоқ жағдайлар болады. Бұндай жағдайлар жаңағы өлшем бірлікке қоюға қарағанда көп кездеседі. Ал үшінші есепке өтейік. Радиусы 13 см шардың, жоқ, мынау центрінен 5 метр. Мына жерге мен дайындаған есеп емес, математика есептеріне кіріп кеткен екен. Еще 30-шы есеп. Бұны жарайды, шығарып өте салайық. Шар берілген дейді. Мынандай шар берілген екен. Шардың суретін сала салайық. Не дейді? 5 см қашықтықта өтетін қима. Центрінен 5 см қашықтықта орналасатын қима дейді. Ол да бір шеңберді құрайды. Мындай шеңберді құрайды. Енді центрінен жаңағы шеңбердің центріне дейін 5 см қашықтық дейді. Ал енді радиусы 13 см. Енді центрден кез келген шардың бетіне дейінгі қашықтық ол радиус болады. Мына жағы да радиус, мына жағы да радиус болады. Сонда мына ортада шеңбер, екі жақ бүйірі бір нүктеде қиылысып тұр. Мынаны енді керісінше төңкеріп қарайтын болсақ, бізде мынандай фигура шығып тұр. Бұл не деген сөз? Бұл бұл жерде конус шығып тұр екен. Енді конустың басынан, төбесінен центріне дейінгі қашықтық ерек болып кетті. H болсын. H тең бұл жерде 5 см дейді. Ал мына екі бүйірі ол радиус болады. Енді бізге не дейді? Ауданын және ұзындығын тап дейді. Ұзындығы деген ол L. L тең 2 пи кішкентай R болады. Өйткені мына жерде конустың, енді астына шеңбердің радиусы R болады. Және бізге ауданын тап дейді. Ауданы деген ол пи R квадрат. Енді ұзындығын табайық. 2 көбейтілген пи көбейтілген R деп табайын десек, мына кішкентай R жоқ. Енді мына жерде мынау үлкен R ол гипотенуза болып тұр. Ал мынау катет болып тұр, кішкентай H. Мынау да катет болып тұр. Енді Пифагорды білеміз. Пифагор бойынша R квадрат, яғни гипотенузаның квадраты катеттердің квадраттарының қосындысына тең деген бар, математикада. Енді мына жерден кішкентай R таба саламыз. R табатын болсақ, түбір асты R квадрат минус H квадрат болады. Тең болады. R квадрат 13-тің квадраты 169, 169-дан 5-тің квадраты 25, 260 144. 144-тің түбір астысы 12 болады. Кішкентай R 12-ке тең. Енді мына жерге 12-ні қоя салатын болсақ, 24 пи деген жауап шығады. Ұзындығы 24 пи қайда? 24 пи Е нұсқасы болады екен. Енді ауданын таба салайық. R квадрат деген 12-нің квадраты 144 пи болады екен. 144 пи деген, міне, С нұсқасына орналасқан. Енді мына жерде мен айтқан есеп емес, басқа болып кетті. Жарайды, уақыт жетпейді екен, 10-15 минуттың ішінде бар білгенді мына жерде айтып үлгермеймін. Сондықтан тағы бір осындай видео түсіретін болам және WhatsApp группаға салам. Бұл видеода енді аз ғана есеп талдап қалдық. Себебі бағана танысуға, яғни сөйлесуге көп уақытымыз кетіп қалды. Сондықтан осылай кішкене ғана бір бөлікті айтуыма тура келді. Яғни бір осындай 5-6 мысал көрсеттім. Енді бұмен шектеліп қалмаймыз. Бұдан кейін де сол YouTube каналға, WhatsAppқа, Instagramға сабақтарды салып отырамын. Енді соларға тіркеліп қойсаңыздар, тіркеліп алды деп ойлаймын. Енді келесі сабақтарда не айтылады, яғни ертең екінші сабақта болашақта сұранысқа ие болатын мамандықтар жайлы айтатын боламыз. Яғни физика таңдады, қандай мамандықтарға түсуге болады, және ұлдарға қандай мамандық бар, қыздарға қандай мамандық бар. Яғни сол жайлы ертең екінші сабақта айтатын боламыз. Ал үшінші күні сабақта ол күні, яғни ұбт-ға кірген кезде қандай қателіктер жібермеу керек екендігін, яғни қандай мықты оқушылардың өзі ұбт-ға кіріп, қандай қателіктер жіберіп алды, соларды айтып беретін боламын. Осымен бірінші күнгі сабақ аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.